Менің сүйікті оқырмандарым, көрермендерім, бүгін міне алтын күзге осындай керемет көрнекілік жасадым. Күздің белгісі ретінде жаңбыр, жемістер пісіп тұр, жапырақтың бәрі сарғайып, жапырақтар, гүлдеріміз де сарғайып, мына кішкентай көлшігіміз бар. Жеміс-жидектің бәрі жиналып, қамбаға салынуда. Жаңбырлар жауып, құстар жылы жаққа ұшып, міне, осындай керемет дүние шықты. Алтын күз, көктем, қыс мезгілі. Осындай кездерде тапсырыстар көп түседі. Балабақшаға, мектепке. Егер де менің осы қолөнерім ұнап жатса, комментарий жазып, лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Көптеген қызықты-қызықты дүниелер саламыз. Міне, жаңбыр жауып тұрғандай 3D форматта.